Сәлем достар, бүгін жасалу жолы өте оңай, оқтаусыз дайындалатын медовик торттың рецептімен бөлісемін. Ең алдымен бізге осындай балымызға сары майымызды қосып, осындай отта майымыз ерігенше қыздыратын боламыз. Осылай әдемі бұл қоңырқай түске енеді. Оның үстіне бір шай қасық содамызды қосып, осылай араластырамыз. Көпіршіген кезде оттың астын өшіріп, шамалы суытамыз. Енді бөлек ыдысқа 4 жұмыртқамыздың үстіне қантымызды қосып, миксердің көмегімен араластыратын боламыз. Араластырып болдық. Енді оның үстіне жаңағы қоспамызды қойып, тағы да миксерлеп араластырамыз. Неке қоспамыз дайын болды. Енді оның үстіне електен өткізілген ұнымызды 2-3 бөлікке бөліп, осылай миксермен араластырамыз. Неке екінші бөлігінде салып, тағы да миксермен араластырып, жақсылап араластырып аламыз. Енді пергамент қағазымызға осылай формамызды белгілеп алып, тестіміздан 2-3 қасық осылай толтырып салатын боламыз. Осылай формамызға келтіріп аламыз. 3 қасық ас қасықпен немесе 4 қасық қылып салсаңыздар да болады. Екінші бөлігімізге де құйып аламыз. Осылай қызып тұрған пеште 180 градуста 5 минутта пісіріп аламыз. Осылай пісіп болды біздің корждарымыз. Енді қайталап 3-4 корждарымызды осылай пісіріп аламыз. Жан-жағын кесіп әдемілеп аламыз. Неке біздің соңғы корждарымыз да дайын болды. Менен 5 корж шықты. Және біреуін бетіне майдалауға алып қаламын. Осылай блендердің көмегімен әдемілеп езіп алатын боламын. Біздің тортымыздың бетіне ұнтақталған коржымыз дайын болды. Енді кремін дайындаймыз. Ол үшін бізге 2 жұмыртқаға қантымызды салып, араластырып аламыз. Осылай венчиктің көмегімен оның үстіне крахмал, кукуруз крахмалын және ванилинімізді қосып тағы да араластырамыз. Барлығын араластырып болғаннан кейін үстіне сүтімізді құйып, баяу отқа қойып аламыз. Осылай түйіршіктелмей араластырып отырамыз. Әдемі крем болып шығады сол кезде. Неке араластырып аламыз. Біздің креміміз дайын болды. Шамалы суытамыз. Енді тортымызды жинауға кірісеміз. Оқтаусыз медовик дегеніміз ерекше дәмімен, дайындалуымен бауралатын нәзік торттардың бірі ғой. Қамырды оқтаусыз оңай тәсілмен дайындап, жұмсақ әрі балдай дәмді қабаттарын жасаймыз. Неке біз барлық кремдерімізді жағып болдық. Енді оның үстіне жаңа ұнтақталған корждарымызды бір текті етіп жағып шығамыз. Бұл рецептпен сіздің дастарханыңыз әрқашан тәтті толы болады. Қарапайым өнімдерден нағыз мерекелік торт жасап көріңіздер. Егер видео ұнаған болса, лайк басып, комментарий қалдыруды ұмытпаңыз. Рахмет.